Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін сіздерге осындай өте дәмді, мамықты жұмсақ болып шығатын, құрамында вареная сгущенкасы бар, өте керемет дәмді бөлкелер рецептісімен бөлісемін. Міндетті түрде видеоның соңына дейін қарап, менімен бірге дайындаңыздар. Ең алдымен жылы сүтімізге тұзды және қантты қосып, барлығын жақсылап венчикпенен араластырып аламыз. Құрғақ қашытқыны қосып, тағы да кішкене араластырамыз. Сүтіміздің температурасы міндетті түрде жылы болуы керек, ыстық немесе салқын сүт жарамайды. Ерітілген сары майды және бір ас қасық сұйық майымызды қосып, жұмыртқаны саламыз. Барлық ингредиенттерді тағы да жақсылап араластырамыз. Қосатын заттарыңыздың барлығын жылытып алуға кеңес беремін, яғни бөлме температурасында тұрғаны жақсы. Енді осы жұмыртқалы массамызға електен өткізілген ұнымызға қопсытқышты салып, бірнеше бөлікке бөліп қосамыз. Алдымен бірінші бөлігін қопсытқышпен бірге араластырып, содан соң венчигімізді алып тастаймыз да, қалған ұнымыздың бөлігін салып, ары қаратай қамырды кішкене қасықпенен араластырып, қасықпенен араластыру қиындаған уақытта оны қолымызбенен тазалап, ары қаратай қамырды қолымызбенен илейміз. Видеода көрсетілген ұнның мөлшерінен артық көп ұнды қоспауға кеңес беремін. Сол кезде сіздердің бөлкелеріңіз жақсы болып көтеріледі және ұнды міндетті түрде електен өткізіп қосу керек. Міне осылай біздің қамырымыз дайын болды. Енді оның бетін ауа өтпейтіндей етіп, осылай пищевой пленкаменен немесе крышкаменен жауып, жылы жерге қамырымыз көтерілгенше қойып қоямыз. Шамамен 30-35 минут өткеннен кейін біздің қамырымыз осылай жақсы болып көтеріледі. Енді осы көтерілген қамырымызды дастарханымызға ұнымызды сеуіп, қамырымызбен жұмыс жасауға кірісеміз. Алдыменен осылай қолымызбен кішкене басып, қатты баспаймыз, кішкене осылай дөңгелек формаға келтіріп алып, осылай ұзынша етіп жолақтарға бөліп аламыз. Әрқайсысын кейін тағы да осылай ұсақ бөліктерге бөліп, дөңгелек формаға келтіреміз. Қатты ұсақтаудың қажеті жоқ, өздеріңізге қажетті көлемде дөңгелетіп кессеңіздер болады. Әрқайсысын осылай дөңгелек шарик формасына келтіріп, қолымызбенен қамырларымыздың барлығын шарик қалпына келтіріп шығамыз. Қажетті ингредиенттердің мөлшерін видео соңында описание бөліміне жазамын. Енді қамырларымызды алып оқтауменен осылай бірдей қалыңдықта етіп жайып шығамыз. Қамырдың қалыңдығы қатты қалың немесе қатты жұқа болудың қажеті жоқ. Орташа көлемде жайып, осылай салмасына вареная сгущенканы салып, қолымызбенен қатты етіп шеттерін басамыз. Салмасына басқа да заттарды қолдануға болады. Сүзбе, тосап, тағы да өздеріңізге ұнайтын кез келген затты қолдансаңыздар болады. Видеода көрсетілгендей етіп қамырдың жоғарғы жағын осылай пышақпенен кесіп шығамыз. Содан соң қамырымызды алып, осылай видеода көрсетілгендей етіп орап, шеттерін барлығы шығып кетпеу үшін осылай қолымызбенен басып, бір-бірімен біріктіріп аламыз. Содан соң осылай рулет тәріздес етіп, рогалик формасына келтіреміз. Біздің қамырымыз дайын. Осылайша барлық бөлкелерімізді видеода көрсетілгендей етіп жайып шығамыз. Негізі қамырды жайып жатқанда көп ұнды теппеуге кеңес беремін. Сол кезде қамырларыңыз жақсы болып бір-бірімен бірігеді және піскенге де ортасы ашылып кетпейді. Қамырды онсыз да жайсаңыздар керемет жайылады. Барлық қамырды дәл осылай етіп қайталап шығамыз. Өздеріңізге ұнаған басқа да формада дайындауларыңызға болады әрине. Барлық өздеріңіздің қалауларыңызға байланысты. Мен тек осы формасын көрсетіп жатырмын. Керемет әдемі болып шығады. Піскен кезде бұл көтеріліп, көлемі ұлғаяды. Негізінде салмасына варенканың қою түрін қолдансаңыздар, сіздердің варенкаларыңыз ақпайтын болады. Егер варенкаларыңыз ағып кетеді деп қорықсаңыздар, онда салмасына қосатын варенкаға печеньені үгітіп салсаңыздар болады. Сол кезде сіздердің варенкаларыңыз ақпай өзінің формасын жақсы ұстайды. Осы дайындап қойған бөлкелеріміздің барлығын алдын ала пергамент қағазы төселген формамызға салып, пешімізді алдын ала қыздырамыз. Бетін оған дейін көтерілгенше жауып қоямыз. Менде 15 минут тұрды. 15 минуттан кейін біздің қамырымыз осылай көтерілді. Пешімізді 160-180 градус аралығында қойып қатты етіп қыздырып аламыз. Және осылай жұмыртқаның шайқап
бетіне жұмыртқаны міндетті түрде жағамыз. Сол кезде бөлкелеріміз жылтырап әдемі болып шығады. Қызып тұрған пешімізде шамамен беті қызарғанға дейін 15-20 минуттай пісіреміз. Міндетті түрде пештеріңізді қыздырып алуға кеңес етемін. Піскен бөлкелеріміздің беті әдемі болып біркелкі сарғайып қоңырланған кезде оны пештен шығарып толықтай суытамыз. Міне біздің бөлкелеріміз осындай әдемі болып пісіп шығады. Сіздерге де рецепт ұнайды деген ойдамын. Дайындап көріңіздер. Өте жұмсақ, нәзік болып шығады. Салмасына кез келген затты қолдансаңыздар болады. Сіздермен бірге болған Гүлім. Астарыңыз дәмді болсын. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға алғыс білдіремін. Видеоға лайк басып достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыз.